Тексеру барысында Елек өзеніне төгілетін сарқынды суларды шекті рұқсат етілген нормадан асыру, қалдықтарды басқару тәртібін бұзу, табиғат пайдалану шарттарын орындамау, топырақты ластау секілді заң бұзушылықтар анықталған. Облыстық экология департаменті басшысының міндетін атқарушы Талап Ұснадиннің айтуынша, кәсіпорынға қатысты 18 хаттама толтырылып, 923,14 миллион теңге айыппұл салынды. Оның ішінде 4 хаттама бойынша іс сотқа жетпей қысқартылған тәртіпте аяқталды. Сөйтіп 2 миллион 100 мың теңге айыппұлды Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамы бүгін өтеді. Ал қалған 14 хаттама бойынша кәсіпорын айыптаулармен келіспегендіктен іс мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотына жолданды. Биыл бірінші жарты жылдықта экология департаменті мен Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамына қатысты профилактикалық бақылау жұмыстары жүргізілді. Тексеру нәтижелері бойынша көптеген заң бұзушылықтар анықталды. Толтырылған хаттамалардың басым бөлігі мекеменің кәріз тазалау құрылымдарынан Елек өзеніне көп мөлшерде күкірт сутек, аммиак және азот қышқылдарын төгуге жол беруіне қатысты болды. 18 хаттаманың 4-еуі мен мекеме келісті. Іс сотқа жетпей жабылды. Қалғаны 14 хаттама бойынша айыптаулармен кәсіпорын өкілдері келіспей отыр, сондықтан оны сот шешеді. Республика бойынша Ақтөбе ластанған қалалардың ондығына кіреді. Жыл сайын тұрғындар ауаның күкірсутекпен ластану жағдайларына жаппай шағымданады. Жағымсыз иіспен ластанған ауадан мезі болған ақтөбеліктер Ақтөбе Су Энерджи Групп компаниясы қамтамасыз етіп отырған үйдегі кран суында тұтыну мүмкін болмай бара жатқанын айтады. Большие выбросы сероводорода, город задыхается, деревья. Ауаға таралатын күкіртсутек бар, шаң бар, тыныс алу мүмкін емес. Қаланың экологиясына қатысты мәселелерді көтеру керек. Биыл қайта жауын шашын көп түсіп, жасыл желек мол болды. Ал суға келсек, үйдегі кран суын ішу мүмкін емес. Енді жылдағыдан ластанған ғой. Осыған дейінгі уақыттарда гүлденіп тұрды Ақтөбе. Көгалдандыру жақсы жүрт. А қазіргі уақытта айталмаймын ондай. Шаң, кішкентай күн шықса, мынандай ыстықта шаң көтеріліп кетеді. Мүмкін емес жүру. Кішкентай жел шықса, балаларымыз далаға шығара алмаймыз даже. Енді ішіп атқан халықтар бар ғой, біздер де тазартылған су ішеміз өзіміз. Енді оны тазарту керек, мен не айтам басқа? Ауыз суда ішпейміз. Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамы қала мен қала маңындағы елді мекендерді ауыз сумен қамтамасыз етеді. Сондай-ақ қала тұрғындары мен өнеркәсіптік кәсіпорындардың шаруашылық, тұрмыстық және өндірістік сарқынды суларын қабылдаумен, тасымалдаумен және тазартумен айналысады. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік.